халықтың құқықтық сауаттылығын арттырып, әлеуметтік шиеленісті жою мақсатында халық заңгері республикалық акциясы өтті. Онда өңір тұрғындары заңгерлер мен мемлекеттік органдардың өкілдерінен тегін кеңес алды. Тұрғындардың түйткілді мәселелері негізінен жұмысқа орналасу, тұрғын үй мен банктегі несиеге қатысты болды. Акция бір уақытта бүкіл ел аумағында басталды. Оның мақсаты халықтың құқықтық сауаттылығын арттырып, тегін заңгерлік көмек көрсету. Барлық мемлекеттік құрылымдардың қызметкерлері өз саласы бойынша бағыт-бағдар берді. Снятие социальной напряженности населения. Халықтың мұңын тыңдап, қол ұшын созу өте маңызды. Заңды білмегендіктен көп адам қиын жағдайға тап болуы мүмкін. Республикалық акцияның арқасында азаматтар көкейінде жүрген сұрақтарына жауап алды. Акцияның өтуі алғаш емес, бұған дейін 165 мың адамға кеңес берілді. Азаматтар түрлі мәселемен жүгінді. Әлеуметтік қорғау, ажырасу процесі, алимент төлеу, тұрғын үй және жер қатынастары. Банк несиесінің өсімпұлын қысқарту сұрақтары жиі қойылды. Әсіресе су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға ерекше назар аударылды. Қазір келіп жатқан азаматтар әртүрлі сұрақтармен келіп жатыр. Оның ішінде тұрғын үйге қатысты сұрақтар да бар, жер учаскелеріне қатысты сұрақтар бар. Сонымен бірге жұмыспен қамту, әлеуметтік көмек бойынша да азаматтар жүгініп жатыр. Енді бір қуантатыны, дәл осы жерде азаматтар барлық сұрақтары бойынша бір жерден сұрақтарына жауап алу мүмкіншілігі бар. Яғни тек қана заңгерлік көмек емес, сонымен бірге жалпы салалық кез келген мәселеге байланысты осы жердегі мамандардан бір жерден ақысыз көмек алып кете алады. Сол себептен акция өте қажет, азаматтарға пайдалы болады деген ойдамыз. Айта кетейік, халық заңгері акциясы елімізде 2016 жылдан бері өтіп келеді. Биыл өңірде 1000-нан астам адамға тегін құқықтық көмек көрсетілді. Ботагөз Сахитжанова, Армандос Мағаметов, Ақтөбе телеарнасы.